Үстіміздегі жылы Қызылжар ауданның орталығы Бескөлде 2-5 қабатты тұрғын үйдің құрылысы басталмақ. Бұл жайлы аудан әкімі Жанат Садуақасов халық алдындағы есептік кездесуінде айтты. Сондай-ақ басшы жұртшылықтың базынасын тыңдап, сауалдарына жауап берді. Ауылдағы ағайынды қандай түйткілдер толғандырады, әріптесім Саят Ермек біліп қайтты. Қызылжар ауданының соңғы 12 айдағы тынысы қандай? Әкім креслосына өткен жылдың басында ғана отырған Жанат Сәдуақасов осы уақыт ішінде тындырған шаруасы жайлы айтуда. Сөзінше, халықтың тұрмыс сапасы артып келеді. Қазір аудан бойынша орташа жалақы 102,5 мың теңге шамасында дейді. Бір жыл ішіндегі өсім 7,5%-ді құраса керек. Минимальная заработная плата вырастет 1,5 раза. Ауданның 2700 тұрғыны үшін ең төменгі жалақы мөлшері биыл 1,5 есеге өседі. Халықтың әл-ауқатын арттыру үшін оларды жұмыспен қамту мәселесін қолға алдық. Нәтижесінде 2018 жылы 1741 жұмыс орны ашылды. Тағы 3000-нен астам адам еңбекпен қамтылды. Осылайша Қызылжар ауданындағы жұмыссыздық деңгейінің көрсеткіші 1,3%-ға төмендеді. Тағы өткен жылы ауылдарды байланыстыратын жолдарды жөндеуге 35 миллион теңге жұмсалған, 15 мың шаршы метр баспана қолданысқа беріліпті және 13 елді мекенде жарық бағандары орнатылса керек. Есептік кездесуге базынасын арқалап келген аудандықтар аз болмады. Әсіресе жол жөндеу, абаттандыру мен жарықтандыру мәселесіне қатысты сұрақтар біраз қойылды. Баспанамен қамтуға да қатысты сауалдар жолданды. Татьяна Таргашова Петропавлдағы балалар үйінде тәрбиеленген, ата-ана қамқорлығынсыз өскен бойжеткен қазір Бескөл дегі мектептердің бірінде ұстаз болып қызмет істейді, бірақ қызметтік баспананы паналауға мәжбүр. Стояла очереди на жилье около 10 лет. Баспана кезегінде тұрғаныма 10 жыл болды. Осыдан бірер ай бұрын Бескөлде халықтың әлжуаз топтары үшін 30 пәтерлік үй қолданысқа берілген еді. Бір қатар құрбы-құрдастарым осы баспанадан пәтер алды. Әлеуметтік аз қамтылған жандар үшін мұндай үйлер тағы тұрғызыла ма? Қазір 2-1-дей 5 қабатты тұрғын үйдің жобаларын әзірлеп жатырмыз. Олар алдағы бірер жылда бой көтереді. Бір үй жеке инвестиция бойынша, ал екіншісі жалдамалы баспана ретінде мемлекет қаражатына салынады. Зейнеткер Ермек Мұқанов жанұясымен Бескөлдің оңтүстік шығыс ауданында тұрады. 4 баласы мен 8 немересінің басым бөлігі қалалықтар екен. Атасы мен әжесіне қонаққа келу үшін олар 101-ші автобуспен қатынайды. Ақсақалдың айтуынша, қоғамдық көлік ол тұратын ауданға бармайтын көрінеді. Қай уақытта болмаса шылық толған кісі болады. Халық сыймайды. Біздің сол анау южный округтан бастап, мынау оң жақ жағалаудағы Есенин көшесі дейді, Есенин алаңы, сол жаққа соғатындай маршрут ашып, жеке маршрут ашып берсеңіздер. Ақсақалдың шағымына Бескөл ауылды округінің әкімі жауап қатты. 101-дің маршрутын басқа жаққа қалай болады деп, сол жағдайды қазір жасап жатырмыз. Ойластырып жатырмыз қалай істеуге. Біз кішкене жақындаттық мирасын жаңа дейін. Енді әрі қарай созып жаңағы схемамыз бар, әрі қарай сөйлесіп жұмыстарды жалғастырамыз. Қария Ермек Мұқанов тұратын ауданда балалар көп, ал мектептері алыста. Трассаның арғы жағында орналасқан, шынымен де Бескөлдің оңтүстік шығысында 6 жасқа дейінгі 320 бүлдіршін бар. Олар үшін алдағы бірер жылда мектеп салынады. Білім ошағы осыдан 2 жыл бұрын жұмысын тоқтатқан. Ұшақтарға арналған мына маяқтың орнында бой көтермек. Саят Ермек, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.